Ауылдастар! Менің атым Виктория. Баршамыз мемлекеттік тілді білу керекпіз. Ал сіз қаншалықты білесіз? Оны біз қазір біліп аламыз. Сәлем, Дима. Сәлем, Ангелина. Қалың қалай? Жақсы. Сен нешінші сыныпта оқисың? Мен алтыншы сыныпта оқимын. Қандай мектебінде оқисың? Үлкен Нарын орта мектебінде оқимын. Сыныпта неше оқушы бар? Сыныпта 27 оқушы бар. Сенің мектебінде қандай? Үлкен, жарық, үш қабаты бар. Қандай оқу кабинеттері бар? Қазақ тілі, орыс тілі, математика, физика, биология, химия, тарих кабинеті бар. Жақсы, мектебінде үлкен екен. Күнің жақсы болсын. Рахмет, сау бол. Сау бол. Сәлем, танысайық, менің атым Ваня. Сәлем, менің атым Вика. Наурыз мейрамы жақындады. Иә, Наурыз жақындады. Вика, сен Наурыз туралы не білесің? Наурыз — мұсылман халқының жаңа жылы. Наурызды 22 наурыз күні тойлайды. Наурызда наурыз көже, бауырсақ пісіреді. Наурызда тағы ойын ойнайды, ән айтады, билейді. Құрметті ауылдастар, Наурыз мейрамы құтты болсын! Зор денсаулық, бақыт тілеймін. Ақ мол болсын. Сау болыңдар! Сау бол.